Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Ата заңымызда атап көрсетілгендей, мемлекеттің басты байлығы адам болса, адамның басты байлығы оның қауіпсіздігі мен денсаулығы. Өркениеттің өрнегіне ұмтылған жас мемлекетіміздегі әрбір азамат пен азаматша өз құқығын толық біліп, толық пайдаланса, біз саналы қауіпсіз қоғам қалыптастырамыз. Бірақ өнбейтін даудың ізінен өспейтін жігіт қуалар демекші. Бабасы жау қуса да ретсіз дау қумаған ел едік. Бүгінгі ахуалымыз қандай? Біз бұл сұрақтарды алдағы уақытта кеңінен талқылайтын боламыз. Сонымен бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Қазақстан медиаторлар ассоциациясының төрағасы, заң ғылымдарының докторы, Евразия ұлттық университетінің профессоры, әділет генерал-майоры Рамазан Тілеухан ағамыз. Рамазан аға, студиямызға қош келдіңіз. Енді алғашқы сұрағымыз, мына заңы әлсіз қоғамнан зар кетпейді дейді аға. Кез келген қоғамда, кез келген кезеңде тәртіпті алға қойған мемлекеттердің артқа кеткен жер жоқ екен. Енді біздің жас мемлекетімізде өз алдына отауын құрып, егемендік туын көтеріп ел болғаннан бері осы қылыштың жүзіндей қиын салада ғұмырыңыздың жартысын өткіздіңіз. Осы саланың ардагерісіз қазір. Енді біздің осы жылдар ішінде аталмыш саладағы кеткен кемшіліктеріміз қайсы, жеткен жетістіктеріміз қандай? Осыдан бастап тоқталып әңгімемізді бастасақ. 1991 жылы біз егемендік алдық. Егемендік алған уақытта біздің мемлекетімізде тек Кеңес одағының ғана заңдары болды. Сол Кеңес одағының заңдарының арқасында шығарылған Қазақстанның заңдары болды. Бірақ сол бүкіл заңдар сол Кеңес одағының заңдарына негізделген болатын. Егемендік алғаннан кейін ең бірінші егемендіктің бір белгісі қандай да болмасын мемлекеттің өзінің заңы болады. Ата заңы болады, ол конституция. Сосын кейін басқа да мысалы құқық қорғау саласында өздерінің жеке заңдары болады. Мысалы, сол егемендік алғаннан кейін ең бірінші қолға алған шаруа, біріншіден парламентіміз осы конституция қабылдады. Ата заңымызды қабылдады. Ата заңымызды қабылдағаннан кейін мынау құқық қорғау органдары туралы заңды қабылдады. Ең бірінші прокуратура, сот әділеттілігі туралы заң, ішкі істер министрлігі туралы заң, сонымен қатар ұлттық қауіпсіздік комитеті туралы заңдар қабылданды. Осы заңды қабылдаған уақытта біздің ата бабамыздан қалған көп жағдайларды ескерді. Мысалы, кеңес одағы уақытында ондай мәселелер ескерілмесе, мысалы Қазақстанда көп мәселелер ескерілді. Сонымен сол заң 1993 жылы ең бірінші конституция қабылданды. Конституциядан кейін ол конституция негізі бізге реформаны жүргізуге жақсы әсерін тигізе алмағаннан кейін 1995 жылы бүкіл халық референдуммен осы конституциямызды қабылдады. Осы 95 жылы конституциямыздың 20 жылдығын 15 жылы атап өттік. Сол конституция бізді көп жетістіктерге жеткізді деп айтсақ, біз қателеспейміз. Сол конституциямыз қабылданғаннан кейін сол конституцияны басшылыққа отырып біздің президентіміздің осы бүкіл үкіметтің билігі президенттің қолына шоғырландыру қажет болды. Себебі ол уақытта ондай шоғырландыру болмаса біздің реформамыздың жағдайы мүшкіл болатын. Өйткені реформа жүргізу үшін мысалы парламенттік мемлекет пен президенттік мемлекеттің арасы өзі жер мен көктей. Сол біздің тәжірибеміз осы күні қазір Түркия осы күні ғана пайдаланып келе жатыр да. Сондықтан да осы президенттік мемлекет болғаннан кейін президенттік мемлекет ең бірінші біздің тәжірибемізде президент заң күші бар жарлық қабылдап, сол біздің реформаны жеделдетуге сол көп әсерін тигізді. Дұрыс, Рамазан аға, өте жақсы нақты ақпарат бердіңіз. Елбасымыз біз құқықтық мемлекет құруымыз керек дегенді жиі айтып жүр. Енді бұның алғышарттарын қазір жасап келе жатырмыз. Қазір елімізде көптеген азаматтардың құқықтық сауат деңгейі белгілі дәрежеде көтеріліп қалды. Заң білу деген бір басқа, закон соғу деген бір басқа. Енді баяғыда ауылда да өз домалақ арыз жазатын адамдарды немесе сондай бір арыз қой адамдарды жағымды сипатта сипаттамайтын еді ғой өзі. Қит етсе болды, арыз жазып болмашы нәрсе үшін бір-бірін сотқа сүйрейтін біздің осы әсіре заң қойлығымыздың кері әсерін тигізіп жатқан жоқ па қазір қоғамға? Әрине, мен айтар едім, мысалы қазақта бір өте жақсы мақал бар. Бас жарылса дейді, бөрік ішінде дейді, қол сынса теңіз ішінде дейді. Қазақтар ешқашан да мысалы бірінің үстіне бір арыз жазбаған. Мен сізге бір мысал келтіргім келіп отыр да, Күлтөлеев деген мысалы салық зиянкестермен қатар болған, бірақ ертерек қайтыс болып кетті. Бір юрист заңгер біздің үлкен ағамыз болды. Сол кісінің жазған еңбектері бар.
1944 жылы жазған еңбектері бар. Сонда 1861 жылы сот реформа жасап, Қазақстанның территориясына мынау крепостной крестьян дейді, сосын нелерді қазақтарды, шаруаларды алып кеп Қазақстанға қоныстандырады ғой. Қоныстандырған уақытта қазақтың территориясында, Қазақстан территориясында ыңғай билер ғана болған. Сонымен қатар Ресей өзінің заңдарын әкеп енгізген. Жаңа жерде айтқанда осы біздің Ресейдің заңын пайдаланасыңдар деп. Бірақ та жаңағы шаруаларға айтқан, егер де сендерге ұнаса, сендер қазақтың заңын пайдалануға, қазақтың биіне жүгінулеріңе болады деген. Сонда жаңағы жерде келген шаруалар, орыстың шаруалары, мұжықтары жаңағы қазақтың билеріне барған. Өздерінің соттарына бармаған, билеріне барған. Неге билеріне барған? Себебі қазақтың билері шығаратын үкім. Ол екі жақты бірдей қанағаттандырады. Сол уақытта қазақтың билеріне 90% қазақтың билеріне барған. Сонда кәдімгідей зерттеу жүргізген уақытта жаңа Күлтөлеев деген ағамыз осының бәрін өзінің еңбегі бар, сол еңбегінде жазып кеткен. Енді осы сұрақтардың астарынан аға, мына медиация деген мәселе шығады. Енді өзіңіз білесіз, 2011 жылдың 28 қаңтарында біздің медиация туралы заң қабылданды. Жаңа өзіңіз айтып отырған өркениетті алпауыт мемлекеттердің өзі конституциялық жолмен қанша жыл келді да, енді осы Ақшта мысалы 70-80% осы медиацияның көмегімен сот процестері жүреді. Басқа да мемлекеттер 50%-дан көп осы медиациялық жолмен шешуді алға қойып келе жатыр. Енді біздің елімізде бұл алқа билер соты, бұл баяғы билер негізінде бар ғой, бірақ бұл медиация деген сөзбен алқа билер соты жаңағы шешімі дегендердің арасында бір ұқсастық бар ма? Жалпы біздің елдегі қарқыны қалай бұның? Медиация деген мысалы ол, мен сіздерге айтар едім, осы медиация негізі негізгі біздің президентіміздің ең бірінші жасаған ұсынысы. Қазір қарасаңыз, миллиондаған іс қаралады сотта. Миллиондаған іс қаралады осы Қазақстан бойынша. Соның бәрінде сот жетпейді, сот жетпейді деп әрқашанда судьялардың санын көбейте береміз. Кешіктіріле береді ғой. Ол іс қаралмайды, созылады, бір жыл, екі жыл, үш жылға дейін жүреді. Біресе біреу бұзады, біресе оны қайтадан басқа шығарады, біресе керісінше үкім шығарады. Сондай мәселелер көп. Сондықтан да президент осы 2011 жылдан бастап осы мәселені көтеріп келе жатыр. Ол кісінің нұсқауымен осы заң қабылданды. Жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыз ғой, 80% мысалы Америкада медиациямен шешіледі деп, иә? Сонымен қатар Англияда да сондай. Ең бірінші сотқа жүгіну үшін не істеу керек? Ең медиацияға бар дейді. Сол медиация барып, сол шешеді. Сосын егер сотқа арызын беріп қойса, мысалы оған пошлинасын төлеп қойса, ол ақшаны қайтарып береді медиациямен шешсе. Бізде де сондай заң бар. Мысалы медиациямен шешсең, анау пошлинаңды қайтарып береді. Ал енді қазіргі уақытта қалай медиация? 1% қана бізде Қазақстанда медиациямен шешіледі. Неге? Енді әркімнің өзінің пікірі бар ғой. Менің пікірім бойынша, мысалы, қандай да болмасын істерді ең бірінші медиацияға жіберу керек. Біріншіден қазіргі сот, жоғарғы сот пилоттық программа қабылдады. Мынау Қазақстан Халықтар Ассамблеясымен бірге қазір пилоттық программа қабылдап жатыр. Сонда мынандай мәселе көтеріліп жатыр. Мысалы осы айыл су туралы, сосын семьядағы мүлікті бөлу туралы, сосын кейін мынау басқа да мысалы жеңіл жағдайларды осы медиация арқылы қарауға ұсыныс келтіріп жатыр. Қазір сол пилоттық программа бүкіл Қазақстан бойынша жүріп жатыр. Себебі заңда бізде медиатор дейді, егер барғысы келсе барады, барғысы келмесе бармайды. Ал Англияда егер сен медиаторға бармасаң, мысалы медиаторға бармаған жаққа қарай қарсы саған шешім шығарып береді. Себебі бәрі медиациямен шешу керек. Сосын осындай мысалы бүкіл қылмыстардың 50%-дан астамы мысалы жеңіл және орташа қылмыстар. Осы жеңіл орташа қылмысты біздің заңымыз бойынша медиация арқылы қарауға болады. Осы Алматы қаласының Алмалы ауданында айырылысу туралы 618 іс түсіпті 2016 жылы. Енді мен сізге айтайын, сол 618 істің бәрін арыз бойынша бәрін айырып жіберді. Сол қаншама семья құрды мысалы. Бізде қосылған мысалы жаңадан семья құрғандардың 50%-ындай айырылысып кетеді бір жылдың ішінде, екі жылдың ішінде.
Бізде енді ресми тіркелген 70-80-ді медиатор бар деп есептеледі екен Қазақстанда. Енді осы медиатор туралы бағдарламаны арнайы оқып, оларға тапсырылады. Заң бойынша 25 жасқан асқан әрбір тұлға онымен айналыса алады. Десе де, енді медиаторлардың көмегіне көп жағдайда мына отбасылық өзіңіз айтқан жаңағы кикілжің, ажырасайын деп тұрған екі жастың бір-біріне қоса алуы, ақсақалдардай басалқы сөз айтылуы, орнын солардың орнын енді осы медиаторлар толтыра ала ма? Жалпы медиатор деген бір тұлғаға оның бойында негізгі деген қандай қасиеттер болу керек сіздің ойыңызша? Оны қоғам мойындау керек шығар. Медиатор деген өзі екіге бөлінеді. Кәсіби медиатор дейді. Кәсіби емес медиатор дейді. Заңда жазылғанда кәсіби медиатор деген жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, осындай сертификаты бар, 25 жастан асқан, осындай мысалы банк істері бойынша, мысалы басқа да даулар бойынша осы кәсіби медиаторларға келеді, мысалы қылмыстық істер бойынша кәсіби емес медиаторлар бар, оны әкімшілік тіркеп, әкімшілік оны жүргізеді. Мысалы біздің ауылдағы ақсақалдар, оларда жоғарғы білім жоқ, медиаторға жоғарғы білім керек те. Ауылда көп ақсақалдар сол кәсіби емес медиаторлардың қатарына жатады. Сонда кәсіби медиатор қарағанда мына кәсіби емес медиаторлардың халыққа деген әсері жоғарырақ. Себебі оның өмірден алған тәжірибесі бар. Бай тәжірибе. Сосын қандай да болмасын адамға ол мысалы айырылысып жатса, ол өзінің ақылын айта алады. Ей, менің балам былай. Сен айырылсаң былай болады, айырылыспасаң былай болады деген жағдайларды айта алады да. Ал кәсіби медиаторлар енді өзінің саласында мысалы банкада, мысалы сосын мынау қаржы органдарында, тағы да басқа жерлерде мысалы қазір анау кредит деген іс қой. Сол кредитті өтей алмаған уақытта мысалы сол медиаторлар барып, банкімен жаңа кредит алған адамдарды келістіріп, мысалы соның ғана проценттік пайызын алып таста деген сияқты көп әңгімелермен жүргізіп жатқан медиаторлар бар мысалы. Сонымен қатар мынау баяғыда тергеуші болып істеп, не болмаса прокурор болып істеп, бәлендей жасқа келген, сосын кейін жаңағы істер бойынша бірін бірі төбелесіп барады, бірін бірі ұрады, орта дәрежелі істер бойынша сол кәсіби медиаторлар өзі тергеуші болып, сот болып істегеннен кейін олардың тілін таба алады. Ал енді мысалы аузы дуалы ақсақалдардың көбісі кәсіби емес медиаторларға жатады да. Сондықтан да ол кәсіби емес медиаторлар осындай кикілжіңді мысалы осы ауылдың арасындағы мына семьяның арасында болып жатқан осындай кикілжіңді олар шешуге ықпалы кәсіби медиатрлардан гөрі жоғары деп айтсақ біз қателесеміз. Мысалы бір ерте уақытта мен осы айта кетемін, 65 жылдары бір оқиға болды. Осыдан 50 жыл бұрын деп айтуға болады. Біздің бір Асқар деген көрші болатын. Сол кісі мәшинесі бар енді, дөңгелектің астында бала ұйықтап жатқан ғой. Соны білмей қалған, қағып кеткен. Бала өліп кетті. Ауылдың ақсақалдары жиналды. Сосын баланың әке шешесі осында арыз жазамыз деп. Ауылдың ақсақалдары жиналды, айтты. Әй, айналайын, Бәкір, сен қазір арыз жазасың. Анау жігітті соттап жібереді. Сосын барады да оның семьясы қараусыз қалады. Сосын кейін 2-3 жыл отырып келеді. Сонда балаң сен тіріліп қайтып келе ме? Сондықтан да былай жасайық. Сен мысалы арызыңды қазір жазбай ақ қой, жабулығадан осы жабулық қалсын. Ал енді сен Асқар кінәлісің, айналайын, екі құлынды биені бер маған. Құн деген болады қазақта. Не болмаса бір құлынды бір сиыр бересің баланың құны. Ал сен ана баланың бәрін жерлеуге бәріне көмек. Осы жинап алды, 4 ақсақал жинап алды да сосын жағын айтқан істеді. Ешкімге ештеңе айтылған жоқ, бала қайтыс болды деді, баланы апарып жерледі. Бір бұзаулы сиыр, бір құлынды бие берді, жерледі, ат шапан айыбын төледі, сонымен жабулы іс жабулы қалды. Қазақ айтады, жігіттің құны 100 жылқы, ары 1000 жылқы дейді. Біздің өзі сонда адамның намысы өзінің басынан қымбат дегенді бағалайтын, соны алға ұстайтын халықпыз ғой. Яғни ұят деген нәрсе алдыңғы орында тұрады. Намыс қой қанша дегенмен. Ол ағайыныңмен араздасып соттың алдында жүр деген әңгіменің өзі қазаққа былай түрпідей тиетін болғандықтан өзара ішінара ағайындармен үлкендермен шешкенді қалайды. Біз алдағы уақытта да осындай үлкен бір ертеде жоғалтқан құндылығымызға қайтып ораламыз деген үміттеміз.
Енді Рамазан аға, сіз енді осы салада, сан салада қызмет атқардыңыз, қаржы полициясында басшылықта болдыңыз, сол қаржы полициясының қызметкерлерін дайындайтын академияның басшылығында болдыңыз. Жалпы мемлекеттің алға қарыштап дамуы үшін аяғына тұсау қолына кісен болатын бір қиын нәрсе бұл сыбайлас жемқорлық болды. Бәріміз білеміз. Қоғам болып күресіп жатырмыз. Тіпті кейде халықтың сенімі оған, бұнымен күресушілерге деген сенімі кейде бір шайқалып жатады. Оған негізде жоқ емес. Бұл мемлекеттік қызметте болсын, қай салада болсын, оларға түрлі жазалар қолданып жатыр, операциялар ұйымдастырылып жатыр, мүлкін тәркілеп жатыр десе де, әлде де болса сол мемлекеттік жауапкершілікті толық сезінбегендіктен біз бұл қиындықтан толық арыла алмай отырмыз. Қазіргі жас мемлекеттік қызметкерлерге осы саланың ардагері ретінде қандай ақыл-кеңес айтар едіңіз? Біріншіден, мысалы, жаңа сіз айттыңыз ғой, құқықтық мемлекет деп. Ол құқықтық мемлекет деген не? Құқықтық мемлекет деген ол заңды орындайтын мемлекет. Қандай да болмасын, мысалы, әр қайсымыз жалғыз құқық қорғау органдар емес, мысалы, әр қайсымыз мысалы, жай жұмыскерден бастап үлкен министрден неге дейін заңды біз жоғары ұстауымыз керек. Егер заңды біз жоғары ұстамасақ, бізде ешқандай тәртіп болмайды. Иә, болмайды. Мысалы, қазақта айтады ғой, тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ дейді мысалы, иә. Қанда 40 кісінің ақылы бар, биде 40 кісінің ары бар дейді ма? Иә. Осындай ол тектен текке айтылған жоқ. Мысалы, былай қарап отырсаңыз, мысалы, ол сөз айтылған уақытта тура би болмаған ғой, имансыз билер де болған ғой, солай емес пе? Иә. Сондықтан да осы мен ойлап отырмын. Қазіргі біздің даму қарқынымызда, мысалы, Сингапур сияқты өте жоғары лауазымдағы адамдарды жауапқа тартып, оларды соттап жіберіп жатырмыз. Сосын кейін ең бірінші көңіл неге аударылады? Осы келген зиянды үкіметке кері қайтаруға біз шара қолданып отырмыз. Солай ғой. Сондықтан да жалғыз, мысалы, құқық қорғау органдары болсын, басқа да органдар да болсын, солардың ғана заңды орындағанын талап етпеу керек. Біз әрқайсымыз өзіміз орындауымыз керек. Мысалы, егер де қандай да болмасын кәсіпкер пара бермесе, оны кім алады ақшаны? Біз өзіміз бәрін жасаймыз да, айтамыз сосын, ой анау бәлен түгілің, анау сыбайлас жемқорлық, анау коррупционер дейміз, иә. Коррупционерге ақша беретін кім? Өз міндетімізді орындамаймыз, бірақ мемлекеттен талап етеміз. Иә, мемлекеттен талап етеміз. Біз әрқашанда, мысалы, пит етсе, біз заңға жүгінбейміз, кімге жүгінеміз? Танысқа жүгінеміз. Сондықтан да, мысалы, былай қарап отырсаңыз, біз өзімізді өзіміз жөндеуіміз керек. Әрқайсымыз. Мысалы, келе жатсың, жолда сені тоқтатты. Тоқтатқаннан кейін алады да үндемей, анаған ақша бере салады, ол қысып алып қалып қала береді, иә? Біз оған бермеуіміз керек, мысалы. Одан да ол нені айыппұлды біз мемлекетке төлеуіміз керек. Осындай деген бізде жетіспейді да. Сондықтан да енді қазір келе жатыр енді. Біз айта алмаймыз мысалы, біз Қазақстанда коррупция керемет бел алып бара жатыр деп. Біз енді көп мемлекеттер бар ма? Ресейді қара. Сосын ана бұрын дамыған мемлекеттерді қараңыз. Францияның өзінде жауапқа тартылып жатыр мысалы. Қытайда өлім жазасына кетіп жатыр. Сондықтан да енді Қазақстан соның бәрінің ең артында деп мен айта алмаймын. Бірақ та бізде соған тәрбиелей алмай жатырмыз да. Сондықтан да осы мәселені біз тек осы билікті ғана кінәлаймыз. Бірдеңе осы билік, бәрін билік, билік деп. Бір жақты, иә? Иә, бір жақты. Сыңар езу дейді ғой қазақ. Сыңар езуленіп аламыз да, сосын осы бәрін бүйіп төгіп, анау министр жаман, анау жаман, мынау жаман деп. Ал енді сол кәсіпкер неге береді оған? Берме. Сен бермесең ол ақшаны қайдан алады? Сондықтан да осы мәселеге, мысалы, біз осыған негізі саналы түрде осы мәселеге келуіміз керек те. Сонда ғана біз құрталамыз, мысалы, коррупция. Рамазан аға, бүгін біздің студиямызға арнайы келіп, уақытыңызды бөліп, ағалық ақылыңызды, тәжірибеңізбен бөліскеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Алдағы уақытта сіздің де осы медиация саласында сіңіріп жатқан еңбегіңіз халыққа пайдасы тиетін орасан болсын. Осы біздің елімізде сіздер бастап жатқан осы ізгілікті бүкіл халық соның бір жақсылығын көрсін деген ниеттеміз. Рахмет. Қадірлі ағайын, мемлекетіміздің әрбір тұрғыны ердің құнын екі ауыз сөзбен шешкен байырғы бабаларымыздай мәрттікпен жаңа заманға сай құқықтық сауатты тертенің басындай тең ұстаса алаш жұртының алатын асуы берік болмақ. Біздің бағдарламамыз бүгін осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.